16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз ардақты көрермен, дүбірлі дүйсенбінің кешінде жүздестік сізбен. Өткен аптада масат базары өртенді, сарбаздың басынан оқ табылды. Алкогольді ішімдік ішкендер жаяу қалып, зейнеткерді бірнеше рет басы өткен жасөспірімнің ата-анасы жауапқа тартылды. Сондай-ақ, Жаңаөзенде үй жөндеу жұмыстары кезінде қос көрші келіспей қалып, ереге соңы пышақ сұғымен аяқталған. Ал пәтер жалдап жүрген жеңіл жүрісті қыздар жұмыссыз қалды. Ал енді әр хабарға жеке тоқталып өтейік. Қыркүйектің 27-сі масат базарының саудагерлер үшін сәтсіз басталды. Себебі бірі мыңдаған, енді бірі миллиондаған тауарынан айырылып қалды. Оған себеп базарда шыққан өрт. Куәгерлердің айтуынша, өрт жергілікті уақытпен таңғы 7 шамасында басталған. Тілсіз жау екі қатар шарпыпты. Онда азық-түлік және киім-кешек сөрелері болатын. Шұғыл қоңырауға дереу әрекет еткен өрт сөндірушілер санаулы минутта оқиға орнынан табылды. Бірнеше сағат күресіп, өртті толық өшірді. Өкініштісі, қызыл жалын 17 бутикті, 14 контейнер мен 60 қалқан шатыр астындағы сауда сөресін жалмап үлгерген. Нақтыланған жану көлемі 750 шағын метр. 9 сағат 16 минутта өрт оқшауланды. Және 10 сағат 27 минутта өрт сөндірілді. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Өртке 132 адам және 39 дана техника жұмылдырылды. Ол төтенше жағдай департаментінің қызметкерлер мен департамент полицияның қызметкерлері. Адамдар аман, бірақ күлге айналған тауардың шығыны не болмақ? Жауапты орган өкілдері өрттің шығу себебін анықтауға кірісті. Көп ұзамай оның да жауабын білетін боламыз. Естеріңізге сала кетейік, 2017 жылы тура осы масат базарында 1 қаңтар күні өрт шыққан еді. Сол кезде де біраз саудагер шығынға батты. Арада 3 жылдан аса уақыт өткенімен базар басшылары да, саудагерлер де қауіпсіздікке мән бермеген сыңайлы. Соның салдары олар міне оқиға тағы да қайталанды. Алдағы уақытта қайталанбайтындай шаралар қабылданар деп сенейік. Айтпақшы, кешегі оттың лаулағаны соншалық, тіпті темір шатырларға дейін балқып кеткен. Азық-түлік киім-кешек толығымен күлге айналды. Бірақ мына қызықты қараңыз. Сауда сөрелерінің бірінен Құран кәрім табылды. Айналасын күйік шалғанымен Құран аяттары, яғни жазулары дін аман. Мен Құран кітап жанбай қалған. Машалла. Полный базар жанып кеткен. Өрт тақырыбын толықтыра кетейін. Украинада Ан-26 ұшағы апатқа ұшырады. Сәтсіз қону кезінде ұшақ жоғары жылдамдықпен жерге соғылып, салдарынан өртке оранды. Интернеттегі мәліметке сүйенсек, бортта 7 адам болған. Олардың қатарында Украина әуе күштерінің жас сарбаздары да бар екен. Соңғы деректерге сәйкес апаттан аман қалғандар да бар екен. Алайда әзірге олардың аты-жөні жарияланған жоқ. Себебі жағдайлары аса ауыр деп бағаланып отыр. Қазір тиісті органдар Ан-26 ұшағының апатқа не себепті ұшырағанын анықтап жатыр. Қашықтан оқудың кері әсерін білесіз бе? Мен әлгі ауылдағы интернеттің әлсіздігін, оқушылардың көру қабілетінің төмендегенін, мұғалімдер мен ата-аналардың жүйкесі жұқарғандығы туралы айтпаймын. Мәселе оқушылар мен студенттердің бос уақыты көбейгенінде. Қазір карантин режимі жеңілдеген сайын көшеге шығуға, қыдыруға, топтасы уақыт өткізуге мүмкіндік мол. Ал осы мүмкіндікті сіздің балаңыз қалай пайдаланып жүр? Құрметті ата-ана, мұқият тыңдаңыз. Жыл басынан бері, әсіресе карантин басталған сәттен бастап, жасөспірімдер арасында заң бұзушылық көбейген. Бұл құқық қорғаушылардың ресми мәлімдемесі. Тіпті кейбір жасөспірімдерге қатысты қылмыстық іс қозғалған. Өткен аптада 15 жасар баланың зейнеткерді бірнеше рет басып өткені туралы хабар көпшілікті жаға ұстатты. Сіз дұрыс естідіңіз. Алкогольді ішімдік ішіп, ашуға булыққан жасөспірім 60-ты алқымдаған қарияны әдейі бірнеше рет басып өткен. Жәбірленуші ауыр жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Енді оған бірнеше ота жасалуы тиіс. Мәселені тереңірек зерттей келе, оқиғаның осыдан бірнеше ай бұрын болғанын білдік. Оқиғаға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі бойынша іс қозғалған, бірақ әлі күнге дейін шешімі жарияланбаған көрінеді. Жәбірленуші күдікті кәмелетке толмағандығына байланысты жазадан жалтарып қала ма деп қорқады. Сондықтан құқық қорғау өкілдерінен ашықтықты сұрайды. Тақырыпты әріптесім Айнұр Марат қызы толықтырсын.
Бірнеше ай бұрын қаладағы шағын аудандардың бірінде 15 жасар жеткіншек ішімдік ішкен күйде көлік тізгіндегені бұқаралық ақпарат құралдарында айтылған еді. Жоғары жылдамдықта көлік айдаған жасөспірім 58 жастағы елді қағып кеткен. Үстінен бір емес, үш рет өткен. Нәтижесінде жәбірленуші ауруханадан бір шықты. Жеткіншектің үстінен қылмыстық іс қозғалған. Ал зардап шеккен тарап оған қатаң жаза қолдануды сұрайды. Өйткені әйел адамның 5 қабырғасы сынып, өкпесі зақымданған. Это получается как намеренно, потому что он же видел мою маму. Он проехался по моей маме. Ол мұны әдей істеген себебі ол анамды көре тұра үстінен айдаған. Кейін қайта артқа жүріп, қайта жүріп өткен. Бүгін анамды жауап алуға шақырды. Қазір оған операция жасату керек. Ал Ақтауда мұндай оталар жасалмайды. Мен оның моральдық және материалдық шығын өтегенін қалаймын. Я, оның жасы 15-те түрмеге отырмайды. Сондықтан оңай құтылып кетеме деп ойлаймын. Ал статистиканы сөйлетсек, бұл кәмелетке толмаған балалардың қылмыс саны азайған. 32 жасөспірім қылмыс жасаған. Оның 17-сі мектеп оқушысы, 6-уы колледж студенті, 2-уы қыз бала. Ал өткен жылы 4 қыз есепке алынған. Құқық қорғаушылар карантин кезінде көп қылмыс тіркелгенін алға тартып отыр. Олар бұған ата-аналардың балаларына уақыт бөлмеу себеп дейді. Карантин режим кезінде де сағат 5-тердің уақытысында, март айының кезінде, Ақтау қаласында орналасқан Бәйтерек сауда орталығының артында жасөспірім балдар бір-біріменен келіспей қалып, төбелесіп, дене жарақатын салып, Ақтау қаласы, яғни ауруханасына жасөспірімдер жеткізілген болатын. Бұл кезде енді айтайтын отырғаным ата-аналардың балдарының салғырттық қарауы, немесе тәрбиесіменен тиісті дәрежеде атқармауы болмаса, балдарды көбінесе жасөспірім балдарды қадағалаусыз қалдырады, сұраусыз қалдырады. Қазір оқушылар онлайн режимде оқып жатыр. Сәйкесінше бос уақыттары көп. Сондықтан полицейлер жиі рейдтер ұйымдастырып, түсіндіру шараларын өткізіп жүр. Олар балалардың тәртібіне қоғамдағы жағдай әсер етеді. Бірақ ата-аналар бала тәрбиесіне көбірек көңіл бөлсе, жағдай біршама оңалар еді деп санайды. Ал енді Жаңаөзендегі жаңалықтарға кезек берейік. Мұнайшылар қаласында есірткі бизнесін дөңгелетіп отырған азаматтар ұсталды. Теңге ауылының тұрғыны өз ауласында ірі көлемде тыйым салынған шөп өсіріп, оны саудалаумен айналысқан. Республикалық қарасоры операциясы кезінде күдіктілер қолға түсті. Жаңаөзенде көпқабатты үйлердің бірін тексеру кезінде тәнін саудалайтын қыз-келіншектердің қызмет ететіні анықталды. Тексеру тұрғындардың шағымы бойынша жүргізілген. Расымен 37 жастағы әйел адам пәтер жалдап, онда ер азаматтарға интимдік қызмет көрсеткені анықталды. Оңтүстіктен келген әйел өз айыбын мойындады. Аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, барлық айғақтар тәркіленді. Көрші ақысы тәңір ақысы деушімеді. Келесі кейіпкерлеріміз мұны білмесе керек, себебі болмашы нәрсеге бола дауласып қалған. Оқиға Жаңаөзендегі көпқабатты тұрғын үйлердің бірінде болды. Куәгерлердің айтуынша, төмендегі қабатта жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан. Қатты шу жоғарғы қабаттағы көршігін амапты. Сөйтіп, қос көрші сөзге келіп қалады. Арты жанжалға ұласып, шуды жақтырмаған көршісі үйінен пышақ алып келіп, сөзін түсінбеген көршісінің сол жақ бүйрегіне сұғып алған. Зардап шегуші аман қалыпты. Оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, себеп салдары анықталып жатыр. Облыста бір тәулік ішінде жол ережесін бұзған 800-ден аса жүргізуші анықталып, тиісті жауапқа тартылды. Ал алкогольді ішімдік ішкендердің көліктері айыптұраққа жабылды. Бұл республикалық қауіпсіз жол жедел профилактикалық іс-шарасы кезінде тіркелген фактілер. Маңғыстау облысында тәулік ішінде 823 әкімшілік хаттама құқық бұзушыларға жасақталды. Атап айтқанда оның ішінде 608-ші бап, яғни көлікті мас күйінде басқарған жүргізуші 6 жүргізуші әкімшілік хаттама сақталды. Көліктері айыптұраққа жеткізілді. Бағдаршамның тыйым салынған қызыл белгісіне өтіп кеткен 21 жүргізушіге әкімшілік хаттама сақталды. Кезекті рейдке біз де қатысып көрдік. Тексеру кезінде нысанаға Lexus автокөлігі ілікті. Құжаттары толық, алайда көліктің техникалық жабдығында кемшілік бар. Себебі оған ксенон, LED шамдары қондырылған. Ал бұл заңға қайшы болып саналар. 5-ші тармағы бойынша хаттама жасақталады 3-те 1 пунктімен. Сізге категорически запрещается, аға, LED болмайды. Түсіндіңіз ғой, да? Ал мынау қызы келіншектерге толы Mercedes. Қара түсті тұлпардың да жарық шамдары заңға қайшы қондырылған.
ксенон орнатуға тыйым салынғаны белгілі. Жүргізушінің құжатын тексеру кезінде көлікті басқару үшін сақтандыру қорында есімі жазылмағаны да белгілі болды. Оның себебін сұрағанда жүргізуші баласымен артқы жақта отырғанын және баланың науқас екенін жеткізді. Дегенмен тиісті хаттамалар толтырылды. Конструкцияға сәйкес келмейді фарланыз. Түсіндіңіз ғой да? Сол себептен сізге Қазақстан Республика 590 бабының 5-ші тармағы бойынша сізге әкімшілік хаттама жасақталды. За установку на транспортное средство LED ламп, то есть светодиодных ламп, которые не соответствуют конструкции транспортного средства, то есть выпущенные заводом-изготовителем, предусматривается штраф согласно статье 590 в размере 5 расчетных месячных показателей, то есть 13 890 тенге в течение 7 дней, соответственно 6 945 тенге. Кезекті көлік көзге түсті. Жедел профилактикалық іс-шара болғандықтан тексеру ұйғарылды. Жүргізушінің құжаты түгел, артқы жақта отырған баланың арнайы орындығы да бар. Ал енді мына бейне жазбаларды қараңыз. Бәлкім, бұл жастардың ата-анасы әлеуметтік желіде отырмайды. Бірақ дәл қазір көгілдір экран алдынан табылар. Ия, жастықтың буымен қыздар көлікке тура мағынасында мініп алған. Бұл әрекеттері нағыз хайп болды. Әлеуметтік желіде қаралым жинап, есімдер әйгіленді. Атың шықпаса, жер өрте деген осы болар. Айтпақшы, қыздардың көлігіне мінгізген жүргізуші болса жауапқа тартылды. Оған бірнеше бап бойынша айып тағылып, 40 мың теңгеге жуық соммаға хаттама толтырылды. Бірінші шағын ауылдан карбон картоп үстінде екі қызды салып алып, инкубат еткен үшін кешірім сұраймын. Кешірім сұрау орынды. Алдағы уақытта қайталанбау өзіне жақсы деп есептейміз. Жалпы бұл жерге дрифт жасап, көлігінің қуатын көрсетіп, түрлі заңсыздыққа жол беретіндер жиналады. Мысалы, мына жігіт сияқты. Ойына ұзаққа созылмады, себебі көп замай полиция қызметкері де оқиға орнына жетті. Бұл жүргізушіге қоғамдық орында тәртіп бұзып, қоршаған ортаға зиян келтірген үшін әкімшілік хаттама толтырылды. Кешірмен шектеулердің реті болмады. Бұл жерге кешке жастар көп жиналатын болған. Сондықтан бақылау күшейтілді. Мінекей сол тұрақтан шыққан көліктерді тексере бастады. Сөйтсек, бірінде көлік басқаратын құжаты жоқ, бірі қауіпсіздік белдігін тақпаған. Ал мына жүргізуші жарық шамдарына жапсырылған қара пленканы көре тұра. Әрі оның заңға қайшы әрекет екен біле тұра, өзін кінәсізбін деп міз бақпат. Телефонын қолына алып дереу ағасына қоңырау шалды. Алайда ағасы да айыппұлдан құтқара алмады. Бұл қауіпсіз жол республикалық жедел профилактикалық іс-шарасының бір күні ғана. Дәл осындай рейд Жаңаөзен қаласында да өткізілді. Оны да бір көрейік. Қазіргі таңда жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету маңызды мәселелердің біріне айналып отыр. Осы бағыттағы жұмыстардың аясында Жаңаөзен қаласының жол сақшылары қауіпсіз жол акциясын өткізуде. Жаңаөзенде отыз жол көлік оқиғасы орын алған. Оның салдарынан 6 адам қайтыс болып, 40-тан астам жолаушы түрлі дене жарақатын алған. Бұл соңғы 9 айдағы көрсеткіш. Осындай орын толмас оқиғаларды болдырмау үшін республикалық қауіпсіз жол алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Шараның негізгі міндеті жол қозғалысы ережелерін бұзудың алдын алу. Бұл әсіресе жылдамдықты сақтамау, қарсы бетке шығып кету, рұқсат етілмеген қос жолаққа кіріп кету сияқты фактілердің орын алмауына бағытталды. Сондай қала маңындағы жолдарда жүк көліктер мен мотоциклдердің қозғалысына көп көңіл бөлінді. Шараның екі күнде 300-ден астам көлік жүргізушісі жол ережесін бұзғаны анықталды. Оның ішінде алкогольдік ішімдік ішіп, көлік құралын басқару бір, қарсы бағытқа шығып кетудің екі фактісі тіркелген. Жол көлік оқиғаларының алдын алу, болдырмау, жол ережелерін қатаң түрде сақтау болып табылады. Жаңаөзен қаласының тұрғындарына жол ережесін қатаң сақтауға шақырамын. Рейд кезінде түнгі уақытта құжатсыз көлік басқарған жүргізуші анықталды. Тексере келгенде рөлдегі жас өспірім болып шықты. Айласын асырып, бұзақылығын жасырған оқушы ата-анасының рұқсатын сайдап шыққан көлігі айыптұраққа қамалды. Неге құжатсыз көлік басқарасыз? Не себеп бұл? Ауыл көшелерінің тыныштығын торыған сақшылар жүйелі жұмыс атқарды. Түнгі мезгілде өткен көлікпен жүрген жүргінші назардан тыс.
қалмады. Біреуіне ескерту берілсе, енді біріне айыппұл салынды. Мұның барлығы да жүргізуші мен жолаушының қауіпсіздігі. Шаңырақ шағын ауданының учаскелік полиция инспекторлары күдікті деп тексерген 19 жастағы тұлғаның қалтасынан есірткі тапты. Қазіргі таңда аталған дерек тергеліп, тексеріліп жатыр. Екі күнге созылған республикалық рейд қорытындысында 2448 заң бұзушылық анықталды. Оның ішінде 6 жүргізуші жалған мемлекеттік нөмір таққан, 11 жүргізуші алкогольді ішімдік ішіп басқарған. Сондай-ақ, көлікті басқаруға тиісті құжаты жоқ 132 және жүргізуші куәлігінен айырылған 7 адам жауапқа тартылды. Хаттама толтырылды, көліктері айыптұраққа қамалды. Ақтауда сарбаздың басынан оқ табылды. Оқтың қалай кіргені белгісіз. Түсініксіз жағдай жауынгерлік дайындық кезінде болған. Мылтықпен оқ ату аймағында түйелер жүріпті. Командир қатардағы жауынгерге түйелерді қуып жіберуді тапсырады. Сол сәтте сарбаз сүрініп құлап, басына бір заттың кірген байқайды. Дереу басшылыққа баяндама жасайды. Облыстық ауруханаға жеткізілген сарбаздың басына, нақтырақ айтқанда бас сүйегіне оқ тұрып қалғаны анықталды. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталды. Хабарымыздың соңында көңілді видео. Қостанайда ер адамның патрульдік көліктен қашып кеткен сәті бейнекамераға түсіп қалды. Бір жағынан қашқан сәті деуге де келмейтін секілді. Сабазың асықпай есікті ашып, еркін шығып кете берді. Бірақ күдікті алысқа қашып кетпеді. Құқық қорғаушылар дереу әрекет етіп, заң бұзушыны медициналық айықтырғыш бөліміне жеткізді. Сондай-ақ осы оқиғаға қатысты полиция өкілдері де тәртіптік жазаға тартылатын болды деп хабарлады Қостанай облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі. Құрметті көрермен, егер сіз біздің хабарымыздың кейіпкері болғыңыз келмесе, тәртіпті болыңыз.